Ассалаумағалейкум баршаңызға. Кезекті мына Қырғызстанда жүрміз, қонақта. Кезекті граф деген қошқар тамашалап қойыңыздар, қырғыз бауырлардың. Қарасаңыздар, не деген сұлу қошқар екенін көресіздер. Экстерьер, бойы, бас формасы, құлақ формасы, көкірегінің жуандығы, ұзындығын ешқандай сөз жоқ қошқар. Қараңыздар, қандай дене бітімінің сұлулығын. Айдаш, бой бітімінің сұлулығын қараңыздар. Не деген сұлу қошқар. Тұрысының өзі. Сұлулығында, дене бітімінде, формасында ешқандай талас жоқ. Осы қошқарлардың төлдерін алып Қазақстанға апарып көбейтсек пе деген ниетте келіп отырмыз. Алла қаласа, осы қошқарға тамашалап қойыңыздар.